Ей, Тиын, маған ана добыңды берші тез. Алан, сен бірдеңені ұмытқан сияқтысың. Ештеңе де ұмытқан жоқпын, тек доп керек. Ашыл, тез ашыл деймін. Алан, бұл қақпа тек сиқырлы сөзді айтқанда ғана ашылады. Қандай сиқыр? Абракадабра ма? Жоқ, одан да күштірек сөз. Ол өтінемін. Жақсы, қақпа, өтінемін, ашылшы. Мінекей, балақайлар, дәм татыңдар. Рахмет, ақсақал ағаш. Өте дәмді көрінеді. Сыйлық алғанда айтылатын екінші сиқырлы сөз қайда, Алан? Кешіріңіз, рахмет сізге, ақсақал ағаш. Бәрекелді. Кімде кім рахмет, өтінем, кешіріңіз деген сөздерді жиі айтса, оның достары көп болады. Жаңағы қылығым үшін кешірші. Маған добыңды бере аласың ба? Өтінемін. Әрине, Алан, міне, ал. Достар, сиқыршы болу оңай екен. Тек сыпайы сөздерді ұмытпасақ болғаны. Күнде айтамыз, сәлеметсіз бе? Көмек берсе, рахмет те. Қате кетсе, кешіріңіз, сыпайылық бұл біздің ісіміз.